Павлодарда республика бойынша жас отан жастар қанатының тұңғыш коворкинг орталығы ашылды. Орталық белсенді жастардың бас қосып, маңызды жобаларды жүзеге асыратын алаңы айналмақ. Мұнда сондай-ақ жас өрендердің интеллектуалдық ой-өрісін шыңдауға арналған шаралар өткізіледі. Орталықтың ресми ашылуына жас отан жастар қанатының төрағасы Данияр Сүндетбаев қатысты. Қоғамда қазір жастар қозғалысы флешмоб сияқты шаралармен ғана шектелет деген қасаң қағида қалыптасқан рас. Елорда төрінде өткен жас отанның 4-ші съезінде де осы мәселе көтеріліп, жастармен жұмысты жаңа бағытта жүргізу керектігі айтылғанды. Жиынның қорытындысы бойынша жаңа резолюция қабылданып, бірқатар тың бағыттар анықталды. Павлодар облысы осы мақсат міндеттерді бірінші болып жүзеге асыруға кірісті. Бүгін жас отан жастар қанатының Павлодар облыстық филиалының жанынан коворкинг орталығы ашылды. Орталық белсенді оқушылар мен студенттердің басын бір арнаға қосып, олардың күш-жігерін біріктіруге бағытталған. Коворкинг центрдің ашылуына жас отан жастар қанатының төрағасы Данияр Сүндетбаев қатысып, павлодарлық жастардың жұмысына жоғары бағасын берді. Қазіргі атанда жастардың жиналуына, жүздесуіне ондай көп мүмкіндік жоқ, және осындай енді орындар аз, сондықтан енді жас отан жастар қанаты осы жастардың орталығы ретінде, жастардың жинаушы күші ретінде осындай коворкингтің ашылуы ол біріншіден енді жастардың жүздесуіне үлкен сондай әсер тигізеді, және негізінен өзінің дамуына, мысалы, тренинг өткізуіне, сол сияқты көптеген сондай шараларды өткізуге енді мүмкіндік бар коворкингтің ашылуы. Енді коворкинг центрдің өзіне тоқталсақ, мұнда жастардың заманауи әдебиеттермен, ғылыми кітаптармен танысуына жағдай жасалған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында шет тілдерден аударылған әлемдік деңгейдегі оқулықтарды да осы жерден кездестіруге болады. Бұдан бөлек орталықта жастардың интеллектуалдық ой-өрісін кеңейтуге арналған логикалық ойындар, қызықты шаралар өткізіледі. Біз қазір осы коворкинг центрде IT технологияға сәйкес осы барлық жағдайлар жасалып жатыр. Ол Wi-Fi интернет жүйелері, ноутбуктар, барлығы біздің жалпы жобаларды асыратын түгел жабдықталған осы коворкинг центр. Және де тамақ ішетін жер бар, басын кішкене ойықтыратын ойындары да бар бізде. Коворкинг центрі біз бәрімізге ашық, есігі күні-түні, және де бүкіл демалысы жұмыс жасайды. Келем деген, жобалар бар деген бір қиындық не болса, біз әрине қашанда дайынбыз осы жұмыс жасауда. Бүгінгі күнде ашылуға дейін бізге басқа қалалардан, және де біздің қала облыстарда модераторлар бәріктерден өтініс түсіп жатыр бізбен жұмыс жасауға. Бір қызығы, коворкинг орталықтың ашылуына жас отандықтардың өздері атсалысып, ғимаратты әрлеу, жөндеу жұмыстарын өздері жүргізген. Ал қажетті техника демеушілер тарапынан берілді. Шара соңында жас отан жастар қанатының төрағасы Данияр Сүндетбаев барлық жастармен кездесу өткізіп, оларға бірнеше бағыт бойынша тапсырмалар берді. Қуандықтан Абас, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.